Биыл Петропавлда жарықтандырудың жаңа әдісі қолданылып келеді. Ол демирование деп аталады. Қалада 800 бағана қойылып, 2000-нан астам қуат үнемдегі жарықшам орнатылды. Олар 9 көшені қамтып отыр. Тың технологияны іске қосқан кәсіпорын басшысы толығырақ баяндап берді. Мы видим каждый светильник. Бұл орталықтан әр жарықшамды назарда ұстаймыз. Жанбаса нестен шықса білеміз. Өте қолайлы. Жаңа жарық шамдардың іске қосылуымен шамамен электр қуатын 62%-ға үнемдеуге болады. Жылына қала бюджеті 12 миллион теңгені сақтап қалады. Демировне әдісін іске қосу мәртебесі облыс әкіміне бұйырды. Өңір басшысы назарынан аула аумақтары да шет қалмады. Болатпаев 28 мекенжайында биыл асфальт төселді. Су жаңа ойын алаңы қойылды. Двор, чтобы здесь было также чисто. Тұрғындар үшін маңыздысы ауланың қалыпта подъездің таза болуы. Сондықтан біз қалалықтардың өтінішімен аулаларды абаттандырып жатырмыз. Бүгінде 73 шағын футбол алаңы қойылған. Әлі де жұмыс жалғасады. Айта кету керек, осы жылы қаланың 110 ауласына асфальт төселді. 45 балаларға арналған ойын алаңқайы орнатылды. Сондай-ақ 10 шағын футбол алаңы бой түседі. Ал Балдаурен балабақшасына апарар жол түзеліп, автотұрақ жасалды. Кеңейді, мен жерде автостоянка қойылды, таңертең ешқандай ұрыс-керіссіз машиналар өздері жүріп кетеді, балаларына келеді, жағдай жақсалып жатыр. Былтырдан бері осындай бірнеше ата-аналардан мен біріншіден өтініш жасағаннан кейін қажет ететін қаражат бөлініп, осындай алаңдарды дұрыстап жатырмыз. Ең бірінші сол халықтың әлеуметтік проблемаларын шешу үшін және де оларға да бір мүмкіндігі жақсы болу үшін жасап жатқанымыз. Келер жылы бұл жұмыстар жалғасын таппақ.